Қазақстанда кей борышкерлердің ипотекалық қарызы кешірілуі мүмкін. Бұл санатқа бірінші және екінші топтағы мүгедектер, Ұлы Отан соғысы ардагерлері мен оларға теңестірілген тұлғалардың мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасылар мен қайтыс болған ата-анасынан ипотека мұраға қалған кәмелетке толмаған балалар жатады. Әзірге бағдарлама қарастырылу үстінде. Ұлттық банк жанынан құрылған жұмысшы тобының мүшелері екінші деңгейлі банктер мен бас қаржы реттеуші бастамаға келіскенін жеткізді. Нақты шешім алдағы күндері белгілі болады. Айтпақша, елдегі әрбір төртінші борышкер банктен қарызды баспана алу үшін алған. Ал зергерлік бұйымдар дүкенінде сатылып жатқан алтын әшекейдің 5% ғана өзімізде шығарылады. Есесіне нарықтағы әшекей бұйымдар мен бағалы тастардың дені шетелден заңсыз жолмен әкелінген. Бұйымдардың 90% контрафакт екені белгілі. Әсіресе Түркия, Үндістан, Таиланд бұл тұрғыда белсенді. Ал Қытайдан табиғи өнімнен айнымайтын жасанды асыл заттар тасымалдануда. Жалпы ел аумағындағы зергерлік нарық айналымы 300 миллиард теңге. Қаржылық қадағалау комитетінде зергерлік саламен айналысатын заңды 300 шеберхана мен компаниялар тіркелген. Бірақ олардың саны 20 мыңнан асуы ықтимал. Көлеңкелі кәсіптің көрінісі осындай. Негізі қазақстандықтардың тарапынан ресейлік бағалы заттарға сұраныс көп. Нарықтағы өнімнің 60% көршілер өндірген, 30% түріктердікі. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақта сапасыз әрі заңсыз өнімді саудалайтын кәсіпкерлер қылмыстық жауапкершілікке тартылса, елімізде айыптылар кінәсін айыппұлмен ғана жуып отыр. Мерей, айтыңызшы, еліміздегі зергерлік өндіріс қаншалықты тиімді? Ахуал осындай болып тұрғанда, қарапайым халықтың қалауы, сапасы нашарлау болса да, құны арзан өнімге түсері анық қой. Осы туралы айтсаңыз. Жанар, дұрыс айтасыз, бүгінде зергерлер отандық алтын өндіретін компаниялардан шикізат алмай отыр. Оған құн салығының қосылуы себеп, бұл да өз кезегінде өнімнің бағасын еселеуге әкеп соғады. Десе де әлемде зергерлік өндіріс арқылы экономикасын реттеген 40-тан аса ел бар. Израиль, Үндістан, Швейцария, Польша, АқШ, Жапония, Шри-Ланка, Қытай осылардың қатарында. Елімізде оңтүстік өңірлердегі тұрғындарды солтүстікке көшіру үрдісі жалғасуда. Биыл еңбек бағдарламасы аясында бұл мақсатқа 1 миллиард теңгеден аса қаражат бөлінбек. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігіндегілер қаржыны көшу, жалдамалы тұрғын үй алу және коммуналдық шығындарды өтеуге жұмсалатынын жеткізді. Жалпы жыл сайын қоныс аударуға ниетті азаматтар көбейіп келеді. Болжам бойынша биыл 7,5 мыңнан аса адам қоныс аударады. Өткен жылы олардың саны 5 мыңға жуықтаған. Оңтүстіктегілердің дені Павлодар облысына қоныс аударған. Одан кейін солтүстік Қазақстан, шығыс Қазақстан және Қостанай облысына тұрақтапты. Бұған қоса 9 мың оралман елге оралу мүмкіндігін алмақ. Алдағы 3 жылда бұл үшін 6,14 миллиард теңге қарастырылып отыр. Касидегі директорге сүйенсек, доллардың теңгеге шаққандағы құны 379 теңге 10 тиынға тең. Менің айтарым осындай болды. Экономикамыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Мерей, ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз жалғасатын болады.